қазір мен түсірілім алаңындамын. Байқағандарыңыздай, артта нағыз шығармашылық атмосфера орнаған. Луина су жаңа бейнебаян түсіріміне кірісті. Көптен көрінбей кеткен әншінің бұл камбэгіне дәл қазір сұрап көрмекпіз. Еске салсақ, Луина соңғы рет осыдан 3 жыл бұрын бейнебаян ұсынған еді. Енді міне әнші араға біршама уақыт салып тыңдарманын қуантпақ. Ол үшін өнер иесі 30-ға жуық маманды бір жерге жинап, кезекті клипіне білек сыбана кіріскен. Қазір не болып жатыр бұл жерде, айтып беріңізші. Қазір енді өте қуанышты күн. Для меня очень на самом деле. Мен үшін өте бақытты күн, себебі бүгін Қарағымай атты жаңа әлеме арналған бейнебаян түсіріліп жатыр. Бірақ айта кету керек, қазіргі таңда мен де, менің әріптестерім де бейнебаян өте аз түсіреміз. Қазір мут, снип секілді тенденциялар пайда болды. Мини камбэк деп айта аламыз ба? Почему? Мне кажется, что... Менің ойымша, мен әр уақытта бір нәрсемен айналысып жүретін әртіспін. Алайда, үлкен командамен кәсіби түрде түсіріп жатыр деп есептесек, мини-камбэк деп атауға болады. Ал Луинаның мини-камбэгі қазақ тіліндегі «Қарағымай» атты трегі арқылы болмақ. Әнші бұл жолы композициясын New School өнер иелеріне сеніп тапсырған. Лу солай қазіргі заман көшінен қалмауды көздесе керек. Жақында біздің жастардың қандай креативті екенін түсіндім. Димаш және Рэй есімді композитор мен аранжировщик. Мен оларға референс бердім. Диско стилінде жеңіл ән керек екенін айттым. Екі күннің ішінде дайындап берді. Қазір әнді әртүрлі тілде орындау трендте ғой. Мен қазақ тілі мен ағылшын тілін араластырғым келді. Бұл біз үшін үлкен тәжірибе болды. Ән махаббат туралы, түрлі сезім, эмоцияға толы ән. Түсірілім алаңында үлкен команда ішінде Луинаның жары жоқ. Ерлі-зайыптылар бүгінде екі елде бір-бірінен бөлек өмір сүріп жүр. Артем бұл күндері Дубайда көлікті жалға беру бизнесмен айналысады. Мы живем на самом деле на две страны. Біз негізі екі елде тұрамыз. Мен өнер адам болғандықтан бұл мен үшін үйреншікті әрі ыңғайлы. Күйеуім басқа елде болған соң оны сағынам әрине. Мен әр екі апта сайын ұлыммен бірге күйеуіме барып тұрам. Кезе күйеуім Алматыға ұшып келеді. Әзірге әнші Біріккен Араб Әмірлігіне көшуге асықпайды. Есесіне елде Луинаның болашаққа құрған жоспарлары жетерлік. Но вообще Луина болып шыққаныма 12 жыл болды. Барлығы менен жеке ән кешін қашан болады деп сұрайды. Осы жылдың қыркүйегінде тыңдармандарымды жеке ән кешімен қуантамын деп ойлап жүрмін. Луинаның жаңалығы осындай, олай болса клиптің презентациясын күтеміз.